Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Тора KZ. Бүгін біз інім екеуміз бокстасатын боламыз. Қай жерде десеңіздер, әр жерге түсеміз, одан кейін комнатада бокстасатын боламыз, достар. Ал ендеше видеоға кеттік. Ал ендеше, достар, біз каткаға кірдік. Бір комнатаны зорға дегенде таптық, достар. Біз ендеше қазір біз қай жерге түсеміз десеңіздер, Сантозадағы көпірге түсетін боламыз, достар. Егер де өткенде Адейстің группасында осы жерге қалай шықты деген болатын, міне, тура осы жерден секіресіздер, достар, міне. Ал ендеше, достар, басталды. Видео түсіріліп тұр, достар. Сіздер бос отырмай лайк басып, қызыл кнопканы басып, подписаться деген мені Бермуды дейді, достар, Бермудыда. Короче, Сантозаға мына жерге түсеміз ғой, мына жаққа бару керекпіз ғой. Кеттік, түсір. Достар, біз түстік, ініме айттым қай жерге түсетінімізді. Ал ендеше кеттік. Анау бассыз кетіп бара жатқан. Мына канатныймен кетеміз е. Жердегі ше, астымыздағы. Артымызда келіп жатқан мен. Достар, мен барғаннан кейін сіздерге прямо көрсетіп жіберейін. Ал ендеше сау болыңыздар демеймін мен, келесі кездескенше. Ал ендеше, достар, біз видеоны жалғастырамыз. Егер де бізде қазір екеумізден қайсымыз ұтамыз, сол мына заттың барлығын алады, достар. Ал ендеше файт! Ал кел. Ка, достар, мен оған пранк жасаймын, қараңыздар. Ай, тимей қалды, достар. Үнсіз жазып тұр ғой. Достар, навик жоқ екен бірақ. Қашу жоқ, Саян. Саян, қашу жоқ дедім. Қажап кетті. Естім жедім мынаны. Достар, достар, давайте. Өлтіру керек інімді. Тұрсай, тұрсай, еркекше төбелессе. Ұрамыз да қашып кетеміз. Қаштым, қаштым, қаштым. Достар. Достар, інім мені ұтып кетті. Енді бастан екінші раундқа кетеміз, достар. Ендеше жалғастырамыз. Йоу. Ал ендеше, достар, бізде екінші катка басталды. Бұл жерде тез жүгіретін екен, достар. Уже вообще қиын болады бізге, достар. Мен інім тез жүгіруден король ол. Өткен Саян Қоян деген аты бар. Қоянның наборын киіп алған. Мен қазір қоянның наборын киіп алғанмын өйткені. Бағана жерге түсеміз, а? Достар, біз бағанағы жерге түсетін боламыз. Ал ендеше мен түсіп кеттім сразу, достар, жүгіремін, кеттім. Түстіз ба? Иә. Фабрикаға ма? Жоқ, неге? Мақұл, фабрикаға түсе салайық, достар, біз. Фабрикаға, Саян. Фабриканың төбесі ма? Мхм. Фабрикаға 1040 адам кетті. Жоқ, бір екеуміз ғанамыз. Қазір бір адам түсіп қалса, Ешкім түспейді. Бірінші содан кейін екеуміз түсеміз. Саян, қош болды. 200 жан болады екен, достар. Навык персонаждікі бар. Болады, нормально. Тағы біреу келе жатыр, достар, бізге. Носыз ба? Қимылдамай тұр. Тағы біреу түсіп жатыр. Сен мынау сен, иә? Ұрмай тұр. Басқа ешкім жоқ па? Кел, давай. Тоқта, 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 тоқта. Әне. Тағы, ойбай. Өлтіреміз, кеттік. Ойбай, екеу. Ау! Қазір. Қаштан. Достар, анау қоян болып қашты ғой. Кетті анау, достар. Жетіп алмасам болмайды анаған, достар. Достар, анау қоян вот это вот. Мен барамын, оружие барамын. Тоқтай тұр. Сен ана жақтан бар, иә. Кеттік анаған енді. Екі жақтан қысамыз, давай. Достар, бір қызды ұстай алмай жүрміз. Тоқта, достасып көрейінші, давай. Достар, достар, көре. Сәлем, сәлем, досым. Достасам да анамен, достар. Достар, ана болды. Саян, барма дедім. Кел, екеуміз енді. Ана қашты. Достар, екінші раунд басталды. Файт. Саян, давай. Тұрып бер, тұрып төбелесеміз. Достар, егер де бір топ төбелес жоқ. И, кетті хедшот. Кімге? Сізге. Кімге кетті онда? Қыпыңызды қарасаңшы. Қашу жоқ. Қазір бір ұрып өлтіремін сізді. Ой, түсіп кетейін дедім. Қазір, достар, өлтіреміз оны. Қыпыңыз аз, Бақыт аға. Қанша қыпыңыз? Қанша қыпыңыз? Бақыт аға. И, хедшот. Е, Бақыт аға, е, қалай сіздің жағыңыз қанша? 40. Достар, біз ұттық, енді ана екінші адам келді, достар. Мен сізге оружие беріп тұр. Ну, өлтіріп тастасайшы. Жоқ. Ой. Досыңыз енді шықтыңыз. Достар, қазір анамен дос болам дейді ғой менімен. Ана жерде қазір біреу бар дейді, соны өлтір дейді. Өлтіріп берші деймін бізге. Иә. Қыппыз аз ғой мұның, ә, сонда. Достар, өлтіріп берейік. Е, ана екеуі бірге ғой. Бағана адам ғой анау. Сол екеуміз біргеміз ғой. Ана тағы бір адам бар дейді. Соны іздеп жүрсіз бе сіз? Е-хе! Ё-моё, достар, не деген мина мынау? Достар, біз үшінші раундқа кеттік. Ал ендеше, достар, біз видеоны жалғастырамыз. Тағы да біз сол жерге түсетін боламыз. Қай жерде ол десеңіздер. Саян, фабрикаға түсеміз бе? Фабрикаға түсе салайық. Ана жаққа жете алмаймыз. Белгілеп тұрған. Мен сені көрмеймін да ғой. Короче, факториге түсетін болдық, достар, біз. Ал ендеше мен видеоны өткізіп жіберейін, достар. Фабриканы төбесіне. Достар, біз видеоны жалғастырамыз. Артында Саян келе жатыр. Жақсы болды, ол өледі сразу түскеннен. Айда, ол. Бізде нешінші раунд десеңіздер, достар, бізде үшінші раунд, бірде бір. Інім бірінші раундта мені 110 хп қалған кезде хедшот беріп өлтірді. Ал мен екінші раундта, достар, мен де 440 беріп, мен де одан қалыспайын деп өлтірдім, достар. Ал ендеше Саян түсті, Ана бір адам достар. келіп жатыр бізге қарай. Кән. Түскен жоқ ешкім. Қазір артымызда. Тоқта, е. Ұрма! Анау біреу. Ар жаққа тұр. Ар жаққа тұр. Достар, үшінші раунд бізде басталып жатыр. Файт басталды. Е, тұрып ойна, е. Е, бала, е, бала. Түш, түш, түш. Е, хпым жеді мынау. Мә, міне, достар, біз өйстіп өлтіретін боламыз, достар. Мына жақта тағы бір қарсыласымыз келді, достар. Айттым ғой сізге адам келді деп. Ұшқан ғой. Бұны да, достар, біз бұны да өлтіріп тастайтын боламыз. Шықтым мен бұл. Мә, мынауын қалыспаймын дейді, достар. Кән қарай, қарайық, жете ала ма екен ол маған. Ай, тимей қалды, достар. Мінекей, достар, 440. Если что, менің жаным тола, достым. Мінекей, достар, бұны да өлтіреміз. Біз де осылай екіде бір болдық, достар, інім екеуміз. Ал ендеше видео аяқталды, достар. Сау болыңыздар. Лайк басып кетейік, подписаться деген кнопканы басайық. Және де комментария жазып, қалай видео болғанын айтайық, достар. Сау болыңыздар.